Облыс бюджеті 592,8 миллиард теңге болып бекітілді. Яғни 4 айда қаржытай қазаны 73 миллиард теңгемен толығып отыр. Аймақта мектептерді мамандандырылған күзетпен қамту мәселесі қолға алынып, инклюзивті театр жұмысын бастайды. Сондай-ақ әйелдер волейбол клубын құруға қаржы бөлінбек. Осы және өзге де мәселелер облыстық мәслихаттың кезекті екінші сессиясында қаралды. Сессияға ұсынылған мәселелер тұрақты комиссиялардың бірлескен отырысында жан-жақты талқыланғандықтан депутаттар бірден сұрақ-жауапқа көшті. 3 жылдық бюджетке халық қалаулыларының ұсынысына сай өзгерістер енгізілген. Мәселен, Авидия Ибрагимқызы, Қызылорда қалалық мәдениет үйлерінің бірінің жанынан арнайы инклюзивті театр ашу бойынша ұсыныс білдірді. Бұл ұсынысты қосымша мына қаржы қарау жөнінде мәдениет және спорт басқармасымен бірлесе отырып ішінара қарап, соған қосымша қаржы қарау мәселесін алдарыңызға ұсынып отырмыз. Қолдауларыңызды сұраймыз. 20 миллион 244 миллион теңге. Сонымен қатар Сырдария ауданындағы аудандық аурухананың кәріз жүйесіне байланысты сұрақ туындағандығын бұнда зерделеп, бюджеттің өтінімін қарап, осы кезекте осы сессияның шешіміне қосуға ұсыныс білдіріп отырмыз. Қаржысын қарау жөнінде қолдауларыңызды сұраймын. Облыста әйелдер волейбол клубын құру мәселесін депутат Садық Мұстафаев көтерген болатын. Сонымен бірге балалар футболын дамытуда өңір үшін өзекті. 7-10 жас, 11-13 жас, 14-18 жас балдардың жаңағы арналған футбол орталығын құру мәселесі бойынша сұрау салынған тұғын. Бұнда қарап шығып, қазіргі таңда 7 айға бастауына, 7 айға есептеп, қаржысын қарау жөнінде 222 миллион 995 миллион шешім жобасына енгізілуге ұсынылады. Қолдауларыңызды сұраймыз. Сонымен қатар облыс волейболының әйелдер құрама командасын құру жөнінде сауал қойылған тұғын. Соған да байланысты қазіргі таңда ерлер волейбол клубы бар, сонда әйелдер соны қолдауларыңызды сұраймын. Оған да қаржы қосымша 43 миллион 113 мың теңге қаржы қарауды жоспарлап отырмыз. Сессияда мемлекеттік жекешелік әріптестік жобаларының тізбесі бекітіліп, облыс әкімдігінде орын алған кадрлық өзгерістерге байланысты бірқатар комиссиялар мен сараптамалық кеңестің құрамы қайтадан келісілді. Әрі қарай актив отырысына жалғасқан жиында облыс әкімі аймақтың тыныс тіршілігін баяндап, алдағы жоспарымен бөлісті. Президент тапсырмаларынан туындайтын міндеттерге тоқталды. Өңірімізде жаңадан көкөніс сақтайтын қоймалар құрылысын жүргізіп, тиімді сауда логистикалық инфрақұрылым құруымыз керек. Халқымыз қыс азығын жаз ойла дейді. Қазіргі таңда көкөніс сақтауға өңірімізде тек Жаңақорған ауданында сыйымдылығы 2,5 мың тонна болатын жанарай жеміс сақтау қоймасы бар агроиндустриалды кешен іске қосылған. Ағымдағы жылы Арайфуд жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің Қызылорда қаласында жалпы сыйымдылығы 4 тонналық көкөніс сақтау қоймасының құрылысы басталып, жыл аяғына дейін іске қосу жоспарлануда. Азық-түлік бағасын тұрақтандыруды қамтамасыз ету үшін әр ауданнан кемінде бір өнім сақтайтын қойма салуды тапсырған болатынмын. Алайда әкімдер бұл жұмысқа бейжай қарауда. Осыған орай қала және аудан әкімдері осы жоспарды орындауды қамтамасыз етуді және кәсіпкерлерді тарту бағытында бастамашыл болып, нақты шаралар қабылдауы тиіс. Биыл өңірде 195 600 гектар жерге ауыл шаруашылығы дақылдары егіледі. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 7000 гектарға артық. Аймақ басшысы шаруашылықтардан бөлек қарапайым тұрғындардың өздеріне қажетті бақша дақылдарын егіп алу тәжірибесін ұсынған болатын. Биыл бұл жұмыстарға 6000-ға тарта тұрғын қызығушылық танытқан. Оларға 3000 гектар жер дайындалып отыр. Бұл бағытта қала аудан әкімдері тұрғындарға барынша қолдау көрсетуі тиіс, деді Нұрлыбек Нәлібаев. Президент тапсырған тұрғындардың өмір сүру сапасын арттырып, халықтың табысын ұлғайтудағы маңызды міндеттердің бірі осы азық-түлік қауіпсіздігі мәселесі. Бүгінде Қызылорда қаласы мен аудандар бойынша егін егуге ынта білдірген 6485 тұрғынға барлығы 3255 гектар егістік жерлер нақтыланды. Ендігі кезекте қала және аудан әкімдері егісті суаруға қажетті барлық жұмыстарды ұйымдастырып, насос қондырғыларын, егістікті қоршау жұмыстарын жүргізуі керек. Қажет болса, тасымалдау жұмыстарын да үйлестіріңіздер. Бұл шаралар азық-түлік бағасын тұрақтандыруға өз септігін тигізеді. Биыл облыста кәсіпкерлікті қолдауға әртүрлі қаржы көздерінен 22 миллиард теңге қаралған. Аймақта ұлттық жоба шеңберінде 9 жоба жүзеге асып жатыр. Нұрлыбек Нәлібаев осы жұмыстарды сапалы орындап, инвестиция тартуға ерекше назар аудару қажеттігін ескертті. 2023 жылға бекітілген индикатор 424 миллиард теңгені құрайды. Премьер-министрдің тапсырмасына сәйкес индикатордың өсімі 10%-дан кем болмауы тиіс. Осыған орай, биыл біз кем дегенде
472 миллиард теңге инвестиция тартуымыз қажет. Бұдан бөлек биыл өңірге 273 миллион ақш доллары тікелей шетелдік инвестиция тарту межеленген. Қызылорда қаласының әкімдігіне құны 1 миллиард теңгеден асатын, әр аудан әкімдігіне 500 миллион теңгеден асатын кемінде 2 жобаны іске қосуды тапсырамын. Биыл өңірге ауыл аманаты жобасы бойынша 3 миллиард теңге бөлінген. Бұл жеткіліксіз, деді аймақ басшысы. Осы ретте жыл көлемінде оны көбейту бағытында шаралар жүзеге асуы тиіс. Мұнан бөлек барлық әкімдер жеңілдетілген несиемен ауылдардағы халықты толықтай қамтуы керек, деді облыс әкімі. Асқат Тәжиев, Ғалымжан Қожақов, Тархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.